Осындай фигуралармен біз бастауыш сыныптарда, 5-6 сыныптарда таныс боламыз. Енді сабағымызды бастамай тұрып, мына жерде карточкалар бар, соны келіп алып, қолқаны жіберсек. Келіп алып, сіздер оттан содан кейін бір топқа бүгінгі сабақ бойынша жақсы тілектер айтып жіберсек. Бірінші топ, мына жерде 6 бұрышты призма берілген. Екінші топ 4 бұрышты призма, үшінші топ 3 бұрышты призма болады. Жақсы баға алып, белсенді қатысуға келдім. Үшінші топ, үшінші топқа, ең осы үшінші топқа бүгінгі сабаққа жақсы сәтті өтуге. Жақсы рахмет. Ал мен барлықтарға бүгінгі сабаққа сәттілік тілеймін. Онда саған жүйені беремін. Мынаны бояу арқылы келді. 23 болу керек, екеуі. Екеуі бір ма? Яғни дәптерімізге бұл өтінеретін жазып, призма бердінің елеметтері, призма жаздысы, үйлердің толық беттерінің аударын беттерін қойып. Танысамыз, оның элементтеріне, түрлеріне, жазбасын танысамыз, және бүйір және толық беттерінің ауданын табу формуласын қолдана отырып, есептер шығаруды үйренеміз. Енді призмамен таныспай тұрып, біз алдымен көпжақ деген ұғыммен танысып. Көпжақ дегеніміз дененің жаңа көпжақ дегеніміз оның беті көпбұрыштардың шектеулі санынан тұратын. Енді призманың түрлеріне тоқталып өтейік. Призма, көлбеу призма, дұрыс призма. Тік призма дегеніміз, яғни бүйір қырлары табандарына перпендикуляр болатын денені айтады екен. Бұл тік призма бізде. Көлбеу призма дегеніміз бүйір қырлары, бүйір қырлары табан жазықтығына перпендикуляр емес, яғни сәл көлбеу тұр. Бұл призманы көлбеу призма деп атайды. Енді дұрыс призма дегеніміз, оның табандары дұрыс көпбұрыштардан тұратын призманы дұрыс призма деп атайды екен. Келесі төртбұрышты призма болады. Яғни бұрыштары деп отырғанымыз мына бұрыштар, немесе оны төбелері деуге де болады. Яғни бұрыштарына қарай 6 бұрышты призма, 3 бұрышты призма, 4 бұрышты призма. Немесе n бұрышты болатын болса, ол n бұрышты призма болады. 5 бұрышты, 8 бұрышты призмалардың түрлері болады. Призманың элементтері, бізде призманың элементтері табаны, бүйір жақтары, бүйір қырлары. Табаны дегенде жаңа біз таныстырып өттік, екі табаны болады дедік. Яғни көпбұрышты призманың табандары ол бізде түрлері болады екен. Ағарай, бүйір жақтары деп отырғанымыз мынау. Яғни бізде қанша бүйірі бар болса, сонша бүйір жағы болады екен. Осы бүйір жақтарына ортақ қабырғаларды бүйір қырлары деп атайды екен. Мысалы бізде мына жерде А2, В2 түзуі
яғни бүйір қырларын кессек, бізде призманың жазбасы шығады. Бұл бізде призманың жазбасы болады екен. Яғни осындай фигура аламыз. Енді осы көп жақтың әрқайсысының мысалы мына келесі мынадай теореманы жазып аламыз. Тік призманың бүйір бетінің ауданы оның табандарының периметрі мен биіктігінің көбейтіндісіне тең. Бүйір бетінің ауданы. Және тік призманың бүйір бетінің ауданы оның табанының периметрі мен бүйір қыры ұзындығының белгісіне тең. Яғни S бүйір бетінің ауданы тең A1H, яғни бүйір беттері бізде тіктөртбұрыштардан тұрады. Сондықтан табанындағы бір қабырға A1 және биіктігі H-ты көбейтсек, бізде тіктөртбұрыштың ауданы шығады. Сондықтан A1H, A2H, тағы сол секілді тіктөртбұрыштардың ауданы A3H, тағы солай кете берсек, ANH-тың осынысына тең болады. Мұндағы барлығындағы бірдей H көбейткішті жақшаның сыртына шығаратын болса, жақшаның ішінде A1 қосылған A2 қосылған A3 тағы сол секілді қосылған AN болады. Ал бұлардың қосындысы табандағы көпбұрыштың қабырғаларының қосындысы. Яғни бұл дегеніміз табанның периметрі. Сонымен призманың бүйір бетінің ауданы табанының биіктігінің көбейтіндісіне тең. Ал табанының ауданы, оны да біз бұрыннан білеміз, алыспыз. Мен толық бетінің аудандарын есептен берді. Бірінші мысал бойынша менімен бірге ілесіп жазып отырамыз. Біз жаңа призманы яғни белгімен жазайық, бізде призма белгілі. Үш бұрышты призма белгілі. Бірінші тапсырманы орындадық. Келесі тапсырманы алып орындайық. Алмаш қатысы. Аяз ама қатысы. Kendilge birincisi. Жақсы. Ал кім жазады тақтаға?
Толық бетінің ауданы болады 240. Жауабы жазып алайын. Давайте.